Ақмыл облысында көп балалы ана дүниеге әкелген сәбиіне өзін бораннан аман алып қалған құтқарушының есімін берді. Осылайша кішкентай нәрестеге Ерей мен Тау ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы Амангелді Доскеновтың аты қойылды. Айта кетейік, осыдан 15 күн бұрын қызметкер боран кезінде адасып кеткен жүкті әйелді тауып алған еді. Ол кезде әйел жүктіліктің 35-ші аптасында болыпты. Босанып, баласын бауырына алған көп балалы ана жақсылық жасаған құтқарушыға алғысын осылайша білдірген екен. Сәби отбасындағы 7-ші бала синоптиктердің болжамына сүйенсек, алдағы 2 тәулікте еліміздің біраз бөлігін тағы қалың қар басады. Қатты жел соғып, қалың тұман мен көктайғақ болады. Сондықтан мамандар алыс жолға шығарда аса мұқият болған жөн дейді. Сәби аман есен дүниеге келген өте қуаныштымын. Әке-шешелерге мен атын қойған үшін үлкен рахмет. Осындай жағдай бірінші рет болып отыр менде. Сәби аман есен, денсаулығы зор болсын. Болашақта елді қорғайтын батыр болсын. Қыс кезінде осындай шығулар жиі болады. Өйткені халық 112 хабарламасын ескертпейді.